Өте дәмді болып шығатын кешкі ас дайындаймыз. Жұмыртқамызға тұз, сұйық майды қосып, жақсылап араластырып аламыз. Қызып тұрған тапамызға май жағып, блины тәрізді екі жағын пісіріп аламыз. Барлығын пісіріп дайындап аламыз. Салмасын дайындаймыз. Пияз, картошка, тұз, бұрыш, фаршты қосып, барлығын жақсылап араластырамыз. Дайындап қойған блиніміздің ортасына салып, видеодағындай көрсетілгендей қылып орап шығамыз. Барлығын орап алдын ала дайындап аламыз. Өте дәмді болып шығады, жасап көріңіздер. Формамызға пергаментный бумагамызды төсеп, барлығын қойып, орналастырып шығып, үстіне сары майымызды қойып шығамыз. 180 градуста қызып тұрған пеште 30-40 минуттай пісіріп аламыз. Мен гарниріне күріш дайындадым. Жасап көріңіздер, өте дәмді, жұмсақ болып шығады. Рахмет.